Қарға тамырлы қазақ бір-бірін жақын тартып танысын досындай, жақынын бауырдай көрген халық. Қазақтың әдеп жүйесінде достыққа жете көңіл бөлінген. Нағыз достық кісіге шабыт беріп, өмірде кездесетін сәтсіздіктерге мойымауға, басқа түскен қиыншылықтарды бірге жеңуге жәрдемдеседі. Күнделікті өмірде қыздардың бір-біріне деген шынайы достығын, жігіттердің де бір-біріне деген өзара сенімділігін көріп жүрміз. Ал қыз бен жігіттің достығы ше? Бұл достық көп жағдайда көпшіліктің күмәнін туғызып жатады. Сондықтан да осы тақырыптың төңірегінде екіұдай пікірлердің, түрлі дау-дамайлардың туындап жататыны жасырын емес. Назарбаев зияткерлік мектебінің жоғары сынып оқушылары ұйымдастырған пікірсайыста да екі тарап өз пайымдарын ортаға салды. Бірі қыз бен жігіттің достығын растаса, ал екіншісі бұл достыққа сенбейтіндігін алға тартты. Олар бір-біріне ынтық болады, я арыздасады, я бір-бірін шын сүйеді, бірақ ешқашан дос бола алмайды. Оқушылардың пікір сайыстағы белсенділігі жоғары. Олардың тұшымды ойлары келген көрермендердің қызығушылығын еріксіз оятады. Шараның да мақсаты оқушылардың өмірге деген көзқарасын кеңейтіп, өз ойын ашық, айқын білдіруге деген қабілетін ұштау болатын. Бұл ток-шоудың жалпы мақсаты оқушылардың өз ойларын анық білдірту, осы тақырып бойынша олардың ойлары қандай екенін білу. Және де сонымен қатар бұл бағдарламаға ата-аналар келді, ұйымдастырушылардың бірі ол кәдімгі оқушылар, 12-ші сыныптардың, 10-ші сыныптардың, сонымен қатар психологтардың идеясы. Ел ұлымен берік, қызымен көрік. Сондықтан да ұлымен ұл, қызбен қыз, тіпті қызбен жігіттің достығы болсын, ең бастысы шынайы болсын. Ауыз біршілігі жарасқан елімізде қаншама ұлт пен ұлыс бар. Олардың басын біріктіріп, нағыз достықтың үлгісін таныта отырған қазақ елі жасай берсін деген пікірлермен ойларын қорытты оқушылар. Бізден де тілек сол.